Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Что там, брат, дайын ба? Дайын ғой, бауырым. Доставка не істедіңдер? Барлығы бітті, барлығы чё, нормально. Барлығы орыз орнында. Короче, еңбектерің. Все, брат, түсіндім. Абайлап жүріңдер. Брат, ертеңгі тауарларды уақытында әкелесіңдер ғой? Иә, ертең дайындап қоямын ғой. Все. Все, жақсы. Нормально. Алло? Досым, қайдасың? Үйдесің ба? Все, досым, қазір саған барамын үй жағыңа. Все, все, бәрі нормально, досым. Досым, ренжімеші маған. Досым, қалайсың не? Ассалаумағалейкум. Жағдай қалай? Жақсы, ма? Жақсы. Не істедің? Сол жаңағы товардың ақшасын алып алдым, досым. Қой. Барлығы жақсы. Досым. Досым, бір күнде таққан ақшам, досым. 100 мың теңге. Е, брат, мынау үш заказдікі ма? Үш заказ қой жаңағы. Нормально ма? Да, бұл қалай болады екен, брат? Нормально болады, досым, уайымдама. Көріп отырсың ғой. Қалай? Рахман, қарашы бері қара, досым. Уайымдамаса сен, қарашы. Бір күнде сен бір ақ сағатта 100 мың теңге таптың, досым. Ойлашы. Оның адал жол емес, брат. Дос, нормально барлығы. Кім қазір адал жолмен ақша тауып жатыр дейсің, досты? Уайымдама, жағдайымды жасап алайық. Хотя бы ұста ақшаны. Құдай қаласа, қарашы, ойлашы, бір жыл жұмыс жасашы, 100 мың теңгеден күніге тауып отырсаң. Ойлашы, неше ақша болады? Бір айда 30 күн бар ма? 30 күнде 3 миллион ақша тауып отырсың. Ойлашы, бір айда 3 миллион. 2 миллион теңгені үйге жібер әке шешеңе. Әке шешең жағдайын білесің ғой. Қалған 1 миллион теңгені өзің жүрсе, досым, кайфовать ет. Астында машинаң жоқ. Машинаңды аласың, досым, е. Нормально болады барлығы, уайымдама. Нормально ма? Досты, бір күндегі ақша? Чё там? Үйге жіберіп отыратын болдым. Иә, үйге жіберіп отыратын. Бүгінгі ақшаңды, досым, үйге жібер, болмаса жүріп кет, досым, кайфовать етейік. Брат, мынау мен бір жылдық ақшам ғой. Конечно, досым, нормально барлығы, уайымдама. Көріп отырсың ба, досым? Досым, это Алматы, брат, нормально ақша табасың. Кеттік, досым. Нормально. Бір күн бір өзімізге көңіл болды, досым, кайфовать етейік. Кеттік. Давай.